Қазақтарға жасылған қасақана қиянатқа қарсы тіпті сонау Ханқұйлы патша заманының өзінде Герцен араша түсіп еді. Пушкин жаны ашып жазып еді. Ұлы Толстой езілген халықтардың жоғын жоқтап еді. Қайда қазір солардың әділетті ұрпақтары? Қазақстанда қазақ тілімен қатар орыс тілі де мемлекет тіл болсын деп, немесе қазақ тілімен қатар жүретін тіл болсын деп қиян кескі қызылкеңірдек болып жүргендер осының ақырын ойлай ма екен? Ал бұл әрекеттің ақыры не боларын білу үшін пайғамбар болудың қажеті жоқ. Онда қазақ тілі қураған тулақ қалпына қайта оралады. Орыс тілі өктемдігін жасайды. Қазақ тілі қажетсіз болып қалады. Қазір де қажетті болып чекес қызып тұрған шамалы. Осында осы міне үлкен жиналыста, ұлан ғайыр жиналыстың өзінде қазақ тілінде айналайын алтында екі қарындасым ғана сөйледі, жаңағы келгеннен келген бір азамат. Басқа бірде бір қазақ жігіті сөйлей алмады бұл тілде. Сонда біз өзімізді өзіміз сыйламасақ, өзіміздің тілімізді өзіміз сыйламасақ, ол тіл кімге керек? Басқалар соны қажет қыла ма? Осыны ойладық па? Намыс қайда? Осылай кете берсек, ар жағы қалай болмақ? Ар жағында 21 ғасырдың ар жақ бер жағында қазақтар бір кезде кәдімгідей халық болған. Қазір жер бетінен ұлт ретінде жойылған оғылдардың, өдегейлердің, айындардың, евендердің, топыраллардың, шеремистердің, тағыбасылардың кебінін киеді. Осында орыс тілі мемлекеттік тілмен қатар тұрсын деген пікірлер айтылып жатыр. Онда оның мемлекеттік тілден қандай айырмашылығы бар? Нарабне, наряду деген сөздеріңіз ол мемлекеттік тіл дегенің синонимі. Тек алдамшы формасы ғана. Басқа ешқандай айырмашылық жоқ. Сондықтан мен ойлаймын, бұл формула таспен жапалақ тұрсаң да жапалақ өледі, жапалақпен тас тұрсаң да жапалақ өледі кері. Сонда ақыр түбінде соры қайнайтын қазақ тілінің өзі болып шығады. Ұлы орыс тілі неден қорқады? Егер түйені жел шайқаса, ешкіні көктен ізде деген емес пе? Орыс тілінің мұңы болғанда қазақ тілі қайда бармақ? Қандай күн көрмек? Сондықтан орыс тілі мемлекеттік тілмен қатар тұрады деген сөз артық. Меніңше орыс тілі еркін тіл деу керек. Еркін тіл. Язык свободного применения. Сонда имандығы болатын сияқты. Тіл ұлттың намысы, тіл ұлттың паспорты, тіл ұлттың жаны. Намыссыз, паспортсыз, жансыз өмір сүруге бола ма? Ол өлгенмен тең. Ендеше 10 миллион халықтың обалына қалмайық десек, бұдан былай қазақ тілін орыс тілімен тайталастырып қолдан қиянат жасамайық.